Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Енді келесі мәселе оразада бұл көзге, мұрынға, сол сияқты құлаққа дәрілерді емдік себеппен қолдануға болады ма? Енді бұл жерде қолданған кезде, мысалға көзге, мұрынға, құлаққа себілген нәрселер, заттар, емдік заттар, бұл тамақтан асып кетпеу керек. Әлбетте, себілген нәрселердің дәмі тамаққа келуі мүмкін. Дәмін сезсе, бұл да оразаға не істейді? Әсер етпейді. Жалпы айтамыз, көзге, мұрынға, құлаққа дәрілерді себуге болады ораза ұстаушы мұсылман адамға. Ол оразасын бұзбайды. Енді бұл жерде ерекше айтатын нәрсе мұрын. Мұрынға байланысты, мұрынға себілген зат ол тамаққа тезірек барады. Өйткені бару жолы тамаққа оңайырақ басқа көзге, құлаққа қарағанда. Сондықтан мұрынға себілген заттардың ішке кетіп қалмауына адам үлкен мұқтияттықпен, сақтықпен қарау керек. Жалпы не дейміз? Жалпы мұрынға, көзге, құлаққа емдік сұйықтықтарды себуге және қолдануға болады. Аллаху а'алам.